Ұлттық мәдениетіміздің дамуына үлес қосатын өнерлі өлке байқауы әлі де жалғасуда. Бұл жолы этноауылға Төлеби ауданының өнер керуені жетті. Өнерлі өлкенің талантты әнші бишілері мен күйшілері, қолөнер шеберлері қатарынан екі күн бойы қала тұрғындары мен қонақтарына керемет көңіл күй сыйлайды. Толығырақ тілші тарқатып айтады. Жаңа отбасына түскен жас келін ұзақ жылдар бойы құрсақ көтере алмай жүріп, перзент сүйсе шашына айдар қойлады. Ол ер жетіп, абыройлы азамат болсын дегенің белгісі. Төлебилік өнерпаздар дәл осы ұмыт қалған дәстүрді дәріптеп көрініс көрсетті. Айдарымды кесіп, айдарлы, айбарлы азамат болуыңды тілеймін. Аумин! Аумин! Қаймағы бұзылмаған қазақ дәстүрінің тағы бір ерекшелігі бар. Ол жеңге мен қайынсіңлі арасындағы ерекше қарым-қатынас. Төлебиде дәл осы құндылыққа басымдық берілген. Себебі бүгінгі бойжеткен ертең бір шаңырақтың отанасы сүйікті жары атанады. Меруерт Айнақұлова да қайынсіңлісін келіндік өмірге бейімдеп жүр. Қайынсіңліге тоқаш пісіруді, қамыр жаюды үйретеміз. Қайынсіңлі жеңгеге көмектесіп жүреді әр отбасыда. Қайынсіңліміз өте ырзамыз, жақсы қайынсіңліміз айтқанымызды алады, бізбен бірдей тірлік істейді. Қамыр елуді үйретеміз, тоқаш кеседі, тоқаш тасиды, пісіреді. Басқасында жүр өзі үйретеді. Үйдің тірліктері ғой, жинау, неғылу, жеңге-жеңге деп жүгіріп жүреді, білгеніміздің бәрін айтамыз. Өнерпаздар спорт саласында назардан тыс қалдырмаған. Арқан тарту, ләңгі тебусында ұлттық құндылықты ұлықтаған. Бұл өңір балқымызынан бөлек, қылқалам шеберлермен ерекшеленеді. Сондықтан да халық арасында Төлебиге барсаң суретшімін деме деген сөз текке айтылмаса керек. Бүгін Төлеби ауданының мәдениет күндері Түркістан қаласына келіп отыр. Атанакүл әжелер хоры жұмы бар, 30-ға жуық. Сонкен ақсақалдарымыз бар, батагөй ақсақалдарымыз бар. Ұлттық тағамдар жасайтын келімдеріміз, қайынсіңлілерімен келіп отыр. Жылда дәстүрлі түрде өтетін сырлы жеңге сұлу қыз байқауының жүлдегерлері сіздерге ас мәзірін көрсетеді. Қолөнер шеберлері келіп отыр. Аталған байқауға бас аяғы 200-ге тарта өнерпаз келген. Алғашқы күні салт-дәстүр дәріптеліп, ұлттық ойындар ойнатылса, екінші күні концерттік бағдарламамен жалғасады. Шұғыла Ғалиқызы, Досжан Аяған, Түркістан 24.